қазіргі таңда педагогтардың жағдайы жан-жақты қарастырылып, басты назарда болып келе жатыр. Мектепке дейінгі ұйымдарда көптеген мәселелер бүгінгі кезде анықталды. Олар барлығы шешілуде, яғни ұстаздардың бірігіп жұмыс жасау барысында ғана. Педагогтар өздерінің біліктілігін арттыру барысында Қазақстан Республикасының заң жүзіндегі нормативті құжаттар бар. Соларға сәйкес педагогтар өздерінің біліктілігін арттады. Бұл біліктілікті арттыру барысында ең басты қандай санатқа мұғалім ұсынып жатыр өзінің жұмысын сол байқалады. Мысалы, педагог эксперт, педагог модератор дейміз, педагог зерттеуші, педагог сарапшы кез келген ұстаз өзінің жыл сайынғы 5 жылда бір өтетін санатын біліп жатып, соған сәйкес жұмыс ұйымдастырып жұмысын жасайды. Бұл жерде мектептегі әдіскерлерді қызығушылығын көрсетіп, нақты жұмысты осы бағытта жасауға бағыттайды. Әр балабақшада өзінің әдістемелік тақырыбы болады, әдістемелік мәселесі. Сол мәселеге сәйкес тәрбиеші өзінің де әдістемелік мәселесін анықтап, соған бағыттап жұмысын әзірлейді. Бұл кезде нақты топтың ішіндегі өзінің күндегі жұмыстарын саралау, оның нақты мақсатын, міндетін, мазмұнын біле тұра, соған сәйкес өзінің жұмысын ұйымдастырады. Тәрбиеші біліктілік санатын көтеру барысында балабақшаның мемлекеттік бағдарламасын іске асыру жолында қойылатын талаптарға сәйкес жұмыс жасауға тиісті. Әр тәрбиеші өзінің білім санатын көтеру барысында нақты Қазақстан Республикасының бағдарламаларына сәйкес жұмыс жасауға тиісті, сол мақсат міндеттерін орындау, сол мазмұнға сәйкес жұмыстарын ұйымдастыруға бағыттайды. Бұл жерде тәрбиеші балабақшаның әдістемелік мәселесіне сәйкес өзінің әдістемелік тақырыбын қарастырып, сол бағытта жұмысын жасайды. Біліктілігін арттыру барысында ұстаз өзінің рухани, адамгершілік тұрғыда ойлауы, дамуыда, өзінің шеберлігін, кәсіби өсуін көрсетуге тиісті. Енді осы орайда тәрбиеші баланың психологиясын білуге тиісті. Баламен жұмыс жасау барысында нені басты назарда ұстау керек? Баланың балабақшаға келуінен бастап, ол өзінің қолайлы сезінетіндей, ешқандай қорқыныш сезімі бойында болмай, өздігінен дамып, өсуіне, өздігінен бұлай білімін көтеруіне жағдай жасайтындай біз қолайлы орта құраймыз. Бұл жерде мұғалім өзінің білімін көтереді, бұл жерде мұғалім өзінің мазмұнын біледі, алдыменен тәрбиеші өзінің пәнін білуге тиісті. Сонымен қатар баланың психологиясын, баланың физиологиясын, баланың дамуына не әсер ететін, баланың қандай деңгейде жас ерекшеліктері бар екен, сол жас ерекшеліктеріне сәйкес өзінің күндегісін күнде жұмысын ұйымдастыруға тиісті. Мектепке дейінгі тәрбиешілердің алдындағы тұрған міндеттер өте зор. Олар барлығы Қазақстан Республикасының білім туралы заңында белгіленген. Мысалға баланың дамуына жағдай жасау, жерде психологиялық жақсы қолайлы орта құру, баланың физиологиялық дамуына, рухани дамуына басты көңіл бөлу. Ең басты міндет тәрбиешілердің алдында бала балабақшаға келгеннен кейін бала өзінің жақсы сезініп, өзінің көңіл күйі жақсы болып, білім алатындай, тәрбие алатындай, дамитындай, өсетіндей жағдай жасау. Егер де ондай жағдай болмаса, балабақшаға келген бала өзін жайсыз сезініп, қорқыныш сезінде болса, бір көңіл күйі көтеріңкі болмаса, ондай бала бізде анық қанығын айтатын болсақ, бала дамымайды, өспейді. Ал нақты біздің басты міндетіміз баланың ерте кезінен даму. Ерте кезінен даму дегеніміз, өйткені баланы 3 жасқа дейін ойлауын, баланың тілін дамыту, баланың көз қарасын өмірге деген сол 3 жасына дейін қалыптастырады екен. Үштен кейін тым кеш деген. Жапон халқының зерттеушісі Ибука Масару солай айтқан екен, өздерінің бір зерттеулерінде, кітаптарында үштен кейін тым кеш деген екен.
баланы рухани тұрғыда, адамгершілік тұрғыда, білімдерін беретін болса, оның барлығын 3 жасына дейін ата-ана болсын, мектеп балабақша болсын, соны қалыптастыруға тиісті. Басты фундамент дейміз ғой, іргетасы сол балабақшада қаланады екен. Біз ойлаймыз, бала ұйықтап жатыр ма, тамақтанып жатыр ма, әлеуметтік тұрғыда бүкіл оның қажеттіліктерін қанағаттандырып жатырмыз ба, сол жеткілікті деп. Ал егер де баламен дұрыс сөйлемесе, балаға нақты ақыл ойыңды айтпаса, ол баланың ақыл ойын тыңдамасаң, балаға бір сол жерде тәрбие бермесе, ол біздің уақытымыз зая кете береді екен. Біз ойлаймыз, мектепке барғаннан кейін баламды үйретемін, мектептен кейін үйретемін, жай қош барлығы енді үйренеді, үйреніп жатыр, өсіп жатыр, әйтеуір аман есен жүріп келе жатыр ма деген сияқты, сондай бір өзіміздің ортада қалыптастырған ойлар бар екен. Нақты біз оны қарастыратын болсақ, ол бір депозит сияқты екен. Мысалы, депозитті оны өсу үшін біз ақшаны салып отырамыз, уақыт жүріп тұрады, уақыт өте келе, сол біздің депозитіміз өсіп келеді, иә. Баланы да қаншалықты оны басынан дейді, бастан бастап тәрбиелеу барысында ол жерде бала ақыл ойы жақсы дамыған, тілі дамыған, ойлауы дамыған, түгел танымдық қабілеттері жақсы болып дамып келе жатады. Сондықтан да осы басты 3 жасты бос зая кетірмеу. Ол енді ата-аналарға да байланысты, тәрбиешілерге де байланысты дейміз. Енді баланы жақсы тәрбиелеу үшін заманауи әдістер өте көп. Соның ішінен өзіне қажетсін, нақтысын таңдап алу. Ол ұстаздың шеберлігі, бұл жерде баланың жас ерекшелігін, баланың дамуын физикалық тұрғыда, рухани тұрғыда, мысалға баланың өзінің бір ерекшелігі болады, соны анықтай отыра, соған сәйкес әдістерді қолдануға мен бір ұсыныс беруші едім. Мысалға балабақшаға келген тәрбиеленушілер, топта 30 тәрбиеленуші болса, тәрбиеші барлықтарына бірдей айтады, бірдей үйретеді, бірдей көрсетеді, балалар оны барлығы бірдей орындауға үйренеді, тырысады, иә. Бұл жерде айтатын болсақ, баланы қалай үйрететін болса, ұстаз үлгі ретінде көрсетіп, соны бала сондай қылып жасайды екен. Бірақ біз кез келген баланы бір сарынды, бірдей болуына тәрбиелейміз ба, сондай мәселе тұр. Бұл жерде әр баланы жеке тұлға ретінде қарастыру. Мысалы, тәрбиешіге ыңғайлы түгел балалар бірдей тұрып, отырып, жүріп, сұраққа жауап беріп, асханаға бара жатқанда барлығы қатармен барып келіп тұрса, ол тәрбиешіге өте ыңғайлы. Ол үйреттім деп жүре береді екен. Ал егер де сол асханаға бара жатқан бала неден стройдан шығып кетіп, жүгіріп секіріп атса, оны біз ұрсып тастаймыз, басып тастаймыз, жауып тастаймыз. Ал ол кезде ол бала өзінің бір ерекшелігін көрсетіп тұр. Ол жерде ол бала міне табиғи сондай жаратылыс екенін көрсетіп тұр. Осыны ерекшелік ретінде ұстаз ұстай біліп, көре біліп, анықтай біліп, дұрыс қолданатын болса, онда ондай балалар мүмкін өзінің бір ерекшеліктерін көрсетіп, өзінің дарындылығын көрсетіп, өзінің ішкі жан дүниесіндегі қандай жақсылықтармен келгенін көрсете алатын. Бұл жерде ұстаз әртүрлі әдістерді қолдану керек, бірақ ең басты психологиялық тұрғыда, қажеттілік тұрғыда, жеке тұрғыда осының барлығын көріп, түсініп, шешуге тырысу керек. Мысалға айтатын болсақ, көптеген әдістер бар, оны біздің Петропавл қаласының балабақшалары қолданып келе жатыр. Нақты үздік балабақшалар бар бізде. Баланы ерте жасынан ағылшын тіліне үйрету, үш тілді үйрету деген сияқты кез келген бала, ұстаз оны дұрыс үйрететін болса, ол соны үйренуге мүмкіндігі бар. Баланың жас ерекшелігін білетін болсақ, 5-тен 6-ға дейін есте сақтау қабілеті жақсы деңгейде дамып келе жатады екен. Ал психологтардың айтуы бойынша, өмір бақи сосын ары қарай ол есте сақтау қабілеті сондай деңгейде дамымайды екен. Сондықтан да ата-ана болсын, ұстаз болсын, тәрбиеші болсын, осы 5 пен 6 жасындағы уақытты дұрыс пайдалану. Көптеген тақпақтар үйрету, ертегілер айту, жаңылтпаштар, мақал-мәтелдер айту деген сияқты әңгімелер қозғау. Сол уақытты бос кетірмеу. Баламен үлкен адам дұрыс сөйлесіп, оның сұрағына дұрыс жауап бере алатын болса, баланың қажеттілігін түсініп, оның қызығушылығын оятып, сол қызығушылықты ұстап, ары қарай дамытатын болса, онда ондай бала өзін еркін, жақсы сезініп, жақсы дамиды екен. Мысалға кейде ата-аналар жұмыстан шаршап келеді, бір ойда болып келеді деген сияқты. Сонда ата-аналары тек қана тамақтандыру баланы, бала ойнап жатыр ма, телефон болсын, компьютер болсын, сол жерде отырса, тыныш отырса, сол жақсы деп ойлаймыз, иә. Ал өзіміз түсініп отырмыз, ол зиян екен баланың дамуына, баланың денсаулығына кері әсерін тигізеді.
Мысалы, ол жерде ата-ана баламен жақсы деңгейде әңгімелесу, ол қойған сұрағына толық дұрыс жауап беру. Ол жердегі сұрақты ата-ана білмей жатса, ол ешқандай қорқынышы жоқ, айтуға болады балаға, бала мен бұл жерде жауабын білмей тұрым, ертең сұрап бізді зерттеп, немесе екеуміз бірге біліп алып, сосын шешімін мен саған айтам десем, ол бала оғанда үйренеді деген сияқты. Бұл жерде көбінесе баланы біздің салт дәстүрлерге бағыттап, отан сүйгіштікке тәрбиелеу деген сияқты. Осы елдегі мен қызмет жасаватырмын, осы елде мен өстім деген сияқты, бір елге деген, отанға деген сүйіспеншілігін ояту, рухани тұрғыда оны қалыптастыру керекпіз. Бала осы кезде ол дұрыс пен бұрыс, ақ пен қара, сол мен оңды ол ажыратады. Баланың шынайы болмысы сондай, ол дұрыс пен бұрысты ажыратады. Нақты үлкен адам оны қалай тәрбиелеп жатыр. Мысалы, кейде айтамыз, ой, бала түк түсінбейді деген сияқты. Ол жерде бала түк түсінбейді емес, ол ұстаздың немесе тәрбиешінің немесе ата-ананың айтып жатқан тілі балаға не сәйкес келмейді деген сияқты. Бала мен үлкен адамды не ажыратады? Тек қана баланың ойлауы да үлкен адамның ойлауы сияқты дұрыс істейді, иә, жасайды. Бірақ баланың бойындағы тәрбиенің жетіспеуіне байланысты, иә. Бала әлі үлкен адам, біз өсе келе тәжірибе жинақтадық, а балада әлде тәжірибе жоқ деген сияқты. Ол өсе келе өзіне сол қажетті білім дағдыларды қалыптастырады, тәжірибе жинақтайды, кез келген мәселені сұрақты дұрыс қалыптасқан сәтте шеше алады. Е, басты назар баланың мектепке дайындау барысында оның адамгершілік тұрғыда, рухани тұрғыда, мына жерде физикалық дамуы, эмоционалдық дамуы, психологиялық дамуы барлығы басты назарда болу керек. Тәрбиешілер осыны істе сақтап, заманауи әдістерді пайдаланып, баланы тәрбиелеуге тиісті. Мысалы, мына жерде Мария Монтессоридің әдістерін қолданады, Васкобовичтің әдістерін қолданады. Бұл жерде баланың жақсы көңіл-күйі ең басты, баланың қызығушылығы, баланың белсенділігі, баланың болып жатқан оқиғаға немесе осы болып жатқан сәтке деген дұрыс көз қарасы. Егер де бала қызығушылықпен келген нәрсені жасайтын болса, онда үлкен адам оны бағыттаушы ретінде, оны қолдаушы ретінде, кейбір жерлерде мақтап, кейбір жерлерде сен қолынан келеді, сен дұрыс жасайсың, дұрыс ойлайсың деген сияқты қолдау көрсетіп жүрсе, онда бала үзігіменен ары қарай дамуына жол ашылады. Сондықтан да әдістер көп, бірақ ең басты соның пайдалану жолдарын дұрыс қарастыру, пайдалану кезеңдерін қарастыру. Және де баланы қаншалықты сол әдістерді қолдану барысында ол не беріп жатыр сіздерге? Бала өзгерді ма? Бала өсті ма? Балаға сол әдіс қажет болды ма? Кейбір сәттерде мүмкін баланы тек қана басынан былай сипап, арқасынан қақсаң, мүмкін сол да жеткілікті болады, бала түсініп, бала соны қабылдап, сенің айтатынды жақсы сөз жүрек жылытады деп. Сондықтан да ол барлығы біздің қарым-қатынасқа байланысты. Қандай әдістерді қолдансаң да барлығын жүректен шыққан, жүрекке тез жол табады. Мектепке дейінгі тәрбиешілер кемінде 5 жылда бір рет білімдерін жетілдіріп отыру керек. Осы жылы көптеген мектепке дейінгі тәрбиешілер өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығында өздерінің біліктілігін көтерді. Мұғалімдердің біліктілігін көтеру барысында біздің өрлеу Zoom платформасын, YouTube каналын қолданады. Бұл жерде ұстаздармен тығыз байланыста боламыз. Нақты өзімізге жұмысты құру барысында біз бұл жерде білімділік бағдарламаларын қолданып, нақты мақсат міндеттері болады, мазмұны болады деген сияқты психологиялық тұрғыда білімдерін алады, нормативті құжаттармен танысады, өздерінің жұмыстарын қандай деңгейде қалай ұйымдастыру керек екенін біздің тәрбиешілер соған бағыттайды жұмыстарын. Бұл жерде курсқа келген тәрбиеші нақты бағдарламаның мақсат міндеттерімен, оның күтілетін нәтижелермен таныс болып, сонымен қатар психологиялық тұрғыдағы тақырыптарды қарастырып, жұмысын қаншалықты дұрыс деңгейде ұйымдастыру жайында ақпарат алады. 2020 және 2021 жылы аралығында 457 ұстаз өзінің білімін көтеруге мүмкіндіктері болды. Бұл жерде курсты ұйымдастыру барысында олар нормативті құжаттармен танысып,
оның жұмысты әзірлеуде психологиялық, педагогикалық аспектілермен танысты, олары технологиялық, мазмұндық аспектілер деген сияқты, өзің жұмысын қалай ұйымдастыру, және де не ескеру, баланы балабақшаға келгеннен кейін басты назарда қандай әрекеттер болу керек деген сияқты, тәжірибе арқылы ұстаздар бір-бірімен тәжірибе алмасу барысында білім деңгейлерін көтерді. Және де біздің орлеуде биылғы жылы біз корпоративті білім көтеруді көздеп отырмыз. Корпоративті дегенде бір ұжым ұсыныс береді бізге. Бұндай кезде түгел ұжым өзінің жұмысын менімше бір жүйеге келтіретін сияқты. Себебі жұмыста енді жасайды, әртүрлі мәселелер болады, сұрақтар болады деген сияқты, күндегісін күнде бір әрекеттер. Ал ғылыми тұрғыда мынандай қағаз жүзінде дейміз ғой, көптеген сұрақтарды дұрыс бір жүйеге келтіру, ол өте зор еңбек деген сияқты. Енді әдіскерлер басты ойды түсініп, бұл жерде корпоративті білімді жетілдіру барысында олар өздерінің жұмыстарын жүйелеп, нақты қандай болсын тәжірибелері бар, соларды көрсетуге тырысады. Олар бізде тәжірибемен бөлісу деген сияқты, мысалы үшін білім санатын көтеру барысында олар өздерінің тәжірибелерімен бөліседі. Қала деңгейде, облыстық деңгейде, республикалық көлемде, халықаралық деңгейде деген сияқты, мысалы қандай санатқа беріп жатыр тәрбиеші, сол санатқа байланысты өзінің жұмыстарын әзірлейді. Бұл жерде олар сол өздерінің жұмыстарын бір жүйеге келтіріп, соны ұстаздардың алдына бір қорғау барысында көрсете алады. Өздерінің жұмыстағы жақсы болып жатқан бір әрекеттерін көрсетеді деген сияқты, басты идеяларын, басты ойларын, өздерінің бір шығармашылықтарын. Бұл жерде ұстаз кәсіби өседі, кәсіби дамиды, өзінің шеберлігі де артады деген сияқты. Осы жылы бізде корпоративті түрде Ашық Аспан балабақшасы және де Алтын Бесік балабақшасы өтті. Осы ұстаздарға, осы тәрбиешілерге осы алғысымызды айтқымыз келеді. Өйткені біздің орлеуді таңдап, бізге сенім артып, келіп, өздерінің білімдерін жетілдіріп, бізбен тәжірибе бөлісіп жатыр. Енді басқа да ұжымдарды шақырамыз, бізбен бірге осы корпоративті тұрғыда. Мысалы, кейбір кездерде ұстаз жеке өзі келеді, сол курстан өтеді, немесе семинардан өтеді. А бұл жерде корпоративті барлығы бүкіл ұжым болып келгенде, сонда ұжымда кім не істеп жатыр, қандай деңгейде жұмыс жасалып жатыр деген сияқты барлығы анық-қанығы белгілі болады. Және де ұстаз қалай тағы да өзінің біліктілігін көтереді десе, біздің орлеуде халықаралық деңгейде ерекшелікпен тәрбиелеу атты бір байқау жылдан жылға дәстүрлі түрде ұйымдастырылып өткізіліп келе жатыр. Ол енді осы жылы 8 жыл қатарымен өтіп, осы сайыс өзінің деңгейін өскенін көрсетті. Бұл жерде тек қана біздің қаланың ғана, Қазақстанның ғана ұстаздары емес, шетелдіктерді қатысып жатыр. Бұл айтатын болсақ, Германия, Уганды, Молдова, тағы да басқа дамыған елдердің тәрбиешілері өздерінің білімдерін, өздерінің тәжірибелерін ұсынып, белсенділік танытып келе жатыр. Ол біз үшін қуантатын жағдай, өйткені біздің ұсынып жатқан осы сайысты сондай деңгейде қарастырып, ол жерде тәрбиешілерді жылдан жылға мықты жобаларды ұсынып жатыр. Жобалар әртүрлі, жобалар қызықты, жобалар соның ішіне бірдемені нақтысын алып, үйренуге, оны жұмысты жаңа қолдануға мүмкіндіктері өте зор.